Қазақстан келер жылдан бастап уран экспортын арттырмақ. Өндірісі экологиялық тұрғыдан тиімді және қауіпсіз деп танылған жер асты шаймалау әдісі кеңінен қолданылады. Бұл технология қоршаған ортаға әсерді барынша азайтып, жер асты суларын ластамайды. Толығырақ Ақтарға Мұқадас айтып берсін. Менің екі жағымда да дәл қазір уранды жер бетіне шығару процесі жүріп жатыр. Яғни сол жақтағы мына құбырлар арқылы арнайы ерітінді жер астына жіберіліп, сол жерде қатты уранды еріту арқылы жер бетіне мына сору ұңғымалары арқылы шығарып алынады. Сұйық күйінде әрі қарай ол өнім шикізат зауытқа өңдеу үшін жіберіледі. Бұл жер асты шаймалау әдісінің артықшылығы бұл қоршаған ортаға ешқандай зиянын тигізбей игеруі табылады біріншіден. Бізде барлық жабық күйінде жүргізіледі, барлық планстер, байланстар және резвалық байланстар жақсылап бекітіледі. Ең соңғы үлгіде өндіруге оңай, адам күші аз кететін, химиоагенттердің аз жұмсалатын жолдарына жұмыс жасаймыз. Бізде патенттелген разработкалар бар, істелініп жатқан жұмыстар бар. Мына көріп отқандарыңыздай табиғаттың бәрін осындай қалпында табиғи жағдайда сақталып қалу үшін де біз біраз жұмыстар жасап жатырмыз. Өндірістен алынған шикізат зауыттарға жеткізіліп, бірнеше кезеңнен өтеді. Ең алдымен ерітіндідегі уран арнайы сүзгілер арқылы тазартылып, одан кейін шоғырландыру процесі жүреді. Соңында уран диоксиді, халық арасында сарымтақ деп аталатын өнім дайындалады. Бұл өнім уранды байытуға және ядролық отын әзірлеуге қажетті бастапқы материал ретінде қолданылады. Уран өндірісі аяқталғаннан кейін кеніштерді рекультивациялау қоршаған ортаны қорғаудағы маңызды қадамдардың бірі. Бұл процесс табиғи ландшафты қалпына келтіріп, жердің экожүйелік функцияларын қайта жандандыруға бағытталған. Өндіріс кезінде бұзылған аумақтарды дұрыс рекультивациялау болашақта қоршаған ортаның ластану қаупін азайтып, жерді ауыл шаруашылығы немесе табиғи аймақ ретінде пайдалануға мүмкіндік береді. Казатомпромсауран мекемесінде жалпы 5 кеніштер кіреді. 3 кеніш жұмыс жасап жатыр, 2 кеніш тоқтаған. Олардың бір кеніші Уанас. 2023 жылдан бастап біз Уанас кенішінде осы жою және қалпына келтіру жұмыстарын бастадық. Жоспармен 2025-те бұл жұмыстар аяқталады. Қазіргі таңда бұл жұмыстар барлық кодекстерге сәйкес және заңдармен стандарттарға сәйкес жұмыстар жасалып жатыр. Биыл еліміз бойынша 22500 тонна дайын өнім алу көзделіп отыр екен. Оның жартысы Қытайға, 3-тен 1-і Еуропа елдеріне экспортталады. Өнімді көбейту үшін Қазатомөнеркәсіп ұлттық компаниясы тағы 2 кен орнында барлау жұмысын бастағалы отыр екен. Ақтарға Мұқадас, Дархан Балғынбек, Әбдішүкір Әділжанұлы, Түркістан 24.